Құрметтім, қалдарыңыз қалай? Сіздермен бірге Нәзік Жан каналы және мен Гүлжан Анарбай қызы. Құрметтім, бүгінгі тақырыпта өте ауқымды тақырып тәкаппарлық жайлы қозғайтын боламыз. Яғни тәкаппарлық дегеніміз не? Ол жақсы ма, жаман ба, сол жайында сізге айтылатын болады. Алдымен каналыма тіркеліп, лайк басып, пікір қалдыра кетіңіз. Ең әуелі бізді шексіз нығметке бөлендірген Алла Тағалаға сансыз мақтау мен мадақтар болсын. Оң мен солымызды танытқан ақ пен қараны ажыратып үйреткен сүйікті пайғамбарымызға сансыз салауаттар мен сәлемдер болғай. Асыл ислам дінінде тыйылуға қатысты біршама насихаттар айтылған болса, соның ең әуелгісі тәкаппарлық болса керекті. Тәкаппарлық деген не өзі? Тәкаппарлықтың биік шыңы өзіңді өзгеден биік санау, өзгеге жоғарыдан көкіректі керіп сөйлеу, адамды менсінбеу, адам құрлы көрмеу, кекетіп, мұқатып, кемшілігін бетіне басып, сөзбен жанды жерін шымшып отыру, қысқасы өзіңді зор, өзгені қор көріп істейтін іс-әрекеттің бәрі тәкаппарлық болып саналады. Тәкаппарлық мінез құлық пен жан дүниенің көрінісі. Ол адам баласының өзін өзгелерден әлде қайда жақсымын деп сендіруі. Тәкаппарлық адамға ақиқатты қабылдауға кедергі жасайтын рухани дерт. Тәкаппарлықтың сыртқы белгілері өзгелерден құрмет күту, ақыл кеңеске құлақ аспау, дүрекі сөйлеу, өзгелердің берген кеңесіне ашулану және өзге адамдарды менсінбеу. Тәкаппарлық өркөкіректік, қызғаныш және зұлымдық секілді жағымсыз мінез құлық тудыруы мүмкін. Тарих беттерінде шайтанның құрдымға кетуі осы тәкаппарлықтың себеп болғанын анықтайды. Тәкаппарлық шайтанға «Мен адамнан артықпын» деп айтқызған. Оның бұл қылығы ұлы жаратушының әмірін менсінбеуге апарып соғып, мәңгілікке лағынетке ұшырады. Кімде кім өзін өзгелерден жоғары ұстар болса, өзін кемел әрі өзгелерден озықпын деп санайды. Тәкаппарлыққа жетелейтін екі түрлі себеп бар. Біріншісі – білім. Ғалым адам өзін өте білімді санағандықтан өзгелерді надан көреді. Ондай адамның мінез құлқы көбінесе нашар келеді. Білім көктен жауған жаңбыр секілді. Білім адамның табиғатындағы кез келген қабілетін арттырады. Егер жаңбыр суы ащы өсімдікке тиер болса, ол өсімдік одан әрі ащы бола түседі. Егер тәтті жемеске жауар болса, оның тәттілігі де артады. Ал екіншісі ол құлшылық. Құлшылық жасаған адам ғибадатын өзгелерден жақсырақ атқарудамын деп санайды. Сонымен қатар, тегі лауазымы, атақ, байлық және әдемілік секілді әдептер тәкаппарлыққа ұрындыруы мүмкін. Тәкаппарлық жалпы қуыс кеудеден пайда болады. Тәкаппарлық бұл өте жаман қасиет. Алла Тағала, жер бетінде тәкаппарланып жүрме, өйткені сен ешқашан жерді тесіп кете алмайсың және таулардан биік бола алмайсың. Бұлардың барлығы Раббыңның құзырында жек көрінішті жаман қылықтар саналады. Алла елшісі оған Алланың салауатымен сәлемі болсын хадисінде жүрегінде тозаңның салмағындай тәкаппарлық болған кісі жәннатқа кірмейді деген. Тағы бір хадисте сүйікті пайғамбарымыз оған Алланың сәлемімен игілігі болсын, көкіректенгендер тозақ түбінен орын алатынын хабарлаған. Сендерге отта болатындардан хабар берейін бе? Олар барлық дөрекі, сараң және өркөкірек тәкаппарлар. Негізінде бұл хадисті естігенде Алладан шынайы қорқатын қол дереу өзінің ішкі жан дүниесіне үңіліп, тәкаппарлықтың тозаңдай болсын қалдығы болса тазартуға кіріскені жөн. Сонша жыл намаз оқып, ораза ұстап, құлшылықтарды толық орындап жүрген кезінде осы бір тәкаппарлықтың кесірінен сауабы бүкілімен құрдымға кеткенін ешкімнің қаламайтыны анық. Тәкаппарлықты емдеудің екі жолы бар. Бірі жалпы болса, екіншісі айрықша тәсіл. Жалпылай емдеу тәсілі теориялық және практикалық тұрғыда жүзеге асырылады.
теориялық емдеу тәкаппарлық тек жаратушыға тиесілі нәрсе екенін түсінуде жатыр. Сонымен қатар, ешқандай байлық пен сұлулықтың ізі қалмай, адам қабірдегі құрт құмырсқаға жем болатыны жайлы ой жүгірту арқылы тәкаппарлықты емдей алады. Практикалық емдеу тәсілі кез келген жағдайға разы болу. Ол үшін Алла елшісін үлгі тұтуы қажет. Пайғамбарымыз Алланың оған игілігімен сәлемі болсын, жануарларды өзі қоректендіріп, үй шаруасында өзі істейтін болған. Қызметкерлермен қатар отырып тамақтанған. Бай мен кедей, ақ пен қара арасын еш қашан айырмаған. Өте жомарт, мейірімді, әрі жанашыр адам болған. Емделудің ерекше тәсіліне келер болсақ, ол кезде адам байлығы, әдемілігі секілді тәкаппарлыққа алып барған басты себептерді анықтайды. Мысал келтірер болсақ, қарауыл қойылып, тас қамалмен құлыпталған сарай алдында тұрсыз делік. Ол сарайда баға жетпес қазына сақтаулы, алайда қолыңызда кіл жоқ болғандықтан еш нәрсе істей алмайсыз. Қазына қарауылы қолыңызға қақпаның кілтін беріп, қазынаны алуға мүмкіншілік жасайды. Осыдан соң, әлгі қазынаны өз күшімен алдым дейсіз бе, әлде кілтті берген адамның себебімен қол жеткіздім дейсіз бе? Даңғазалық. Адам баласының қол жеткізген барлық нығметінің жаратушы тағаладан екенін ұмыттырып, жоққа шығаратын жаман қасиет бұл дерт. Дертке шалдықтырған надандық. Ал бұл дерттің шипасы рухани таза білім болып табылады. Алла тағала жүрегімізден тәкаппарлыққа орын бермесін, сауабымыз еселеніп, дұғамыз қабыл болған мүміндерден болуды жазсын. Құрметтім, тәкаппарлық жайлы толық түсінді деген ойдамын. Егер бүгінгі тақырып сіздерге ұнаған болса, қазақша контенттің дамуына үлес қосып, каналға тіркеліп, лайк басып, пікір қалдыра кетіңіз. Сіздің айналаңызда тәкаппар адамдар бар ма?